стратегии 2050 ақпараттық сараптамалық порталы Астана радиосымен бірге стратегии 2050 пікірталас клубы жобасын ұсынады. Астана радиосының тікелей эфирінде жұма сайын сағат 17:00-де танымал сарапшылар еліміздің экономикалық, саяси және әлеуметтік саласындағы ең өзекті мәселелерін талқыға салады. Стратегия 2050 пікірталас клубы ашық әңгіме алаңы. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Қазақ радиосы мен Астана радиосының тікелей әуе толқынында стратегия пікірталас алаңы. Бүгінгі спикерлеріміз Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары, хатшылық меңгерушісі Дархан Қамзабекұлы Мыңбай және зерттеуші қоғам қайраткері қасиетті Қазақстан өлкетану дамыту орталығының жетекшісі Берік Әбдіғали мырза. Бүгін рухани жаңғыру саяси идеологиялық мәні деген тақырыпты қозғамақпыз. Өздеріңізді осы тақырыпты қозғау үшін және осы мәселе бойынша кеңірек әңгімелеу үшін жалпы ең бірінші кезекте бұның саяси мәні, идеологиялық мәні қандай? Және осы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың рухани болашаққа бағдар рухани жаңғыру деп аталған мақаласының шыққанына да біраз уақыт болды. Осы уақыт аралығында арнайы ұлттық комиссия құрылды. Ол комиссия бірнеше рет отырыс өтті, бірнеше бағыттар бойынша жұмысшы топтарға бөлінді. Бүгінгі таңда қандай жұмыс атқарылды және алдымызда не тұр? Осы мәселелер бойынша әңгімелеспекпіз. Бірінші Дархан Қамзабекұлы мырза, өзіңізге жалпы осы мынау ассамблеяның атынан өзіңіздің жеке пікіріңізді және айта кетсеңіз, осы идеологиялық саяси мәні дегенде біз ең бірінші кезекте не нәрселерге жаңағы көңіл бөлуіміз керек, баса назар аударуымыз керек? Рахмет, жақсы. Жалпы бұл рухани жаңғыру деген үлкен, шын мәнінде елбасының мақаласынан кейін осындай үлкен қоғамда үлкен қозғалыс, ойдың, сананың, көзқарастың осындай тоғысып көп жақсы пікірлер айтылып жатыр. Мұның барлығы да қоғамның күн тәртібінде тұрған мәселені қозғағандығында болып отыр. Бұл идеологиялық деп айтқан кезде меніңше бұл бәрі бір-бірімен жалғасып жатқан нәрсе. Өйткені бізде мынау енді экономикалық модернизация, экономикадағы соның барлығын жаңғырудың соңын енді кейін айтқанда кешегі мынау Көкшетауда кейінгі берген сұхбатында да елбасы айтып жатыр, бұл елдің көңілінен шыққан осындай бір ой толғамы еді деп. Расында да бұған тек қана біздің Қазақстанның азаматтары емес, басқа елдердің де азаматтары өте қызығушылық танытып жатыр. Өйткені қай ел, қай мемлекет болмасын, қоғамның мынау санасы дегеніміз адамдардың санасы ғой. Сана өзгермей, ол еш нәрсе алға баспайды. Осы тұрғыдан алған кезде бұл біздің барлық істеріміздегі, экономика болсын, барлық салалардағы бұл өте қажетті, сол барлығына шын айтқанда өзекті ойды қозғаған осындай рухани жаңғыру мәселелері көтерілді. Ол сол мақалада егжей-тегжейлі бәрі айтылған. Оның ішінде әсіресе мынау ең бірінші, мынау білім мәселесі айтылған. Білімнің салтанат құруы, бұл қай заманда да білімсіз ешқандай алға ешкім баса алмайды. Одан кейін мына прагматизм, мынау өзге жұрттан үйрену, мынау қазіргі заманның, әр заманның өзінің талап тілектері болатын болса, сол талап тілектеріне біз дайын болуымыз керек және соған лайықты әлгі қызмет етуіміз керек, соған лайықты білім алуымыз керек. Бұның барлығы түптеп келген кезде біз мынау дамыған озық 30 елдің қатарынан қалай табыламыз дегенде, ол тек қана қағаз жүзінде емес, іс жүзіне келген кезде біз соған лайықты болу үшін осындай қасиеттерді біз бойымызда табылу керек деген ойдан туылған біздің мұратымыз да, біздің мақсатымыз да осы рухани жаңғырудағы оны идеологиялық үстін деп айтуға болады. Өйткені бұл бүгін басталып ертең аяқтала салатын сондай бір науқандық шара емес. Бұл ұзақ мерзімге, шынын айтқанда әлгі бір жақсы имани сөз бар, әр заманның өзінің ғалымы бар, әр заманның өзінің құралы бар деген. Бұл әр заманның өзінің лайықты талабына біздің замандастарымыздың жауабы болуға тиіс. Ол жауап біздің осы
рухани жаңғыру бағдарламасындағы сол бағдарламалық мақала дейміз ғой, соның ішіндегі жобаларды жүзеге асыруда біз өзімізді көрсете білуге мол мүмкіндіктер ашып отыр. Жақсы, рахмет. Берік мырза, сіз өзіңіз осы ұлттық комиссияның құрамындасыз және арнайы қасиетті Қазақстан деген өлкетану дамыту орталығының жетекшісіз. Енді осы салада қандай жұмыстар атқарылды? Өткенде бір шет жағасын көрдік, жаңа жалпы ұлттық антология жасадыңыздар, оның 100 тізімін жасадыңыздар. Одан жаңа аймақтық деп 500, қысқасы 2-ге бөлдіңіздер, макро микро деп. Енді мынандай бір пікірлер айтылып қалып жатыр әлеуметтік желілерде. Осы біздің жаңа қасиетті Қазақстан деп аталғанымыз біздің жаңағы тіпті жалпақ тілмен айтқанда жер-жердегі кесенелерді бұрын дүниеден қайтқан адамдардың басын, шырақтарын соны жинап қайту ма, соны қайтадан тізімдеп қайту ма, бұл не дейді? Ерекшелігі не? Осыны айтып беріңізші. Бізде бұл шын мәнінде тек қана бір ескерткіштерге арналған жоба емес. Бұл сол мақалада көрсетілген ең басты рухани құндылықтарға байланысты. Қазақтың қасиетті киелі жерлердің жаңағы әр қайсының белгілі бір құндылық бар. Қоғамдық бізді бүгінгі өзектілігі бұл мәселенің, мен соны бастағым келіп отыр, шынымен неге бұл мәселені елбасы қазір көтеріп отыр? Өйткені қоғамымызда жаңағы рухани салада бір жұтаңдық байқалады. Өйткені көптеген біздің сырт елдерден, сырт мемлекеттерден біздің дәстүрімізге жат құндылықтар келе бастады. Оған біздің сүйіп қатпаған қазақ қоғамы, әсіресе жастардың арасында, жастарымыз үлкен кісілерде солықтан еліктеулер көбейе бастады. Олар мысалы дін саласында. Ол жаңағы құндылықтар, ағымдар болып, тіпті экстремистік, террористік жаңағы істерге әкелді, өкінішке орай. Бұның бәрі де сол біздің негізгі өзіміздің дәстүрімізден жаңағы дәстүрімізді сақтамай бізге жат құндылықтарға жаңағы басым болып кетуі. Мысалға, сондықтан бүгінгі күні одан бөлек жастардың өздерінің арасында да әсіресе мынау әлеуметтік желілер бар, интернет бар, жалпы жаһандану бар, соған ауып кетіп бара жатып көптеген жаңағы құндылықтарға, бір ағымдарға кетіп баратқаны бар. Жастардың арасында өз-өзіне қол жұмсау деген сияқты. Өз-өзіне қол жұмсау деген жастардың арасында Қазақстан әлемде алдағы елдердің бірі. Мысалы, бұл да бір үлкен сигнал ғой келіп тұрған. Неге? Оның себебін тек қана мемлекет емес, шын мәнінде оны бүкіл қоғамға ойластыру керек. Онымен тек қана бір саясаткерлер емес, онымен мұғалімдер де, ата-аналар да, психологтар да жұмыс істеу керек. Неге? Біздің қоғамымызда аналар балаларын жарайды, бұрын бала үйінде қалдырып, қазір анау туалеттің ішіне тастайды, ана арасына. Ол деген ол өте сондай, бізде бұрын ешқашан естімеген сондай көбейіп кетті ғой. Біреу жарайды, шошыдық. Екіншісі, үшіншісі, төртіншісі қайталана береді. Қоғам әрқайсы шошым-шошым қазір үйреніп бара жатырмыз. Барған сайын ет үйренді дейсіз. Ол деген бұл үлкен бір жаңағы жұтаңдықтың, бір дағдарыстың, бір рухани бір ішіне өзіміз білінбейтін бір дағдарыстың аяқ басқан секілдіміз. Біріншіден, екіншіден, мысалға өткенде зерттеулер жұмыс жасап, бір әлеуметтік зерттеу жүргізіп Нұр Отан партиясын қарағанда жаңағы 10 адамдардың ең басты өзінің басым бағыттары анықтаған кезде ең осы 10-ның 5-еуі өзінің жеке басына байланысты. Денсаулығы, өзінің қаражаты, байлығы, үйі болуы, балашаға денсаулығы, ортасында өзіне байланысты әділдік, қауіпсіздік. Ең соңында 10-ның 7-8-9 ол жаңағы елге деген патриотизм, отан сүйгіштік, бәрі ең соңында. Мысалы, ол не? Егер де әрқашан біз қазір соңғы уақыттарда бізде идеологиялық салада көбінесе мынау экономикалық құндылықтар басым болып кетті. Ол мысалға соған жол берді. Шын мәнінде бұл экономика құндылықтар деген ол баю, өз жағдайын жасау. Кім арманың десе, бірінші үлкен үй алу, арманың де үлкен машина алу, арманың не баю. Ол арманың кім бүкіл қазақ елінде мысалы бәрі толыққанды қазақ тілінде сөйлесе, қазақ жаңағы мемлекетіміз дамыса, қазақ футболы әлемдік деңгейге көтерілсе, Қазақстан Еуропа чемпионы болса деген армандар жоқ қой мысалға, или жаңағы спорт және басқа да. Бәрі жеке, бұның бәрі бұл қоғамды енді белгілі бір құндылықтарды қайта қарау.
сондықтан бұл мақаланың өзектілігі жалпы бұл тек қана қасиетті жерге байланысты бір, бұл өте кешенді жоба, ол туған жер деген үлкен жоба, ол ауылға барып сол ауылдан нәр алу, ауыл мен қаланың арасы алшақтап бара жатыр. Жаңағы онымен қоса жаңағы бәсекелікке сай болу, тіпті латын тілі болсын, қасиетті бәрі осы үлкен бір кешенді жоба. Бұның бәрі мақсаты ол жаңа ауылды дамыту емес, мәдениетті дамыту емес, ол адамды дамыту. Бұл жерде нағыз қазақты дамыту негізі жаңағы қасиетті жерлер дегенде ең бастысы бұл осы құндылықтарды насихаттау. Біздің еліміздегі дәстүрлі біздің қазақтың киелі жерлерін, ауған тек қана мазарлар жатпайды, ол қасиетті киелі жерлерді халық бұрыннан бері анықтап болған, біз соларды барған жерлерін түгелдеп жатырмыз. Екіншіден біз ғылым жағына ғалымдар өз ұсыныстарын беріп жатыр, мынау ертеде киелі қасиеттер, оны да қосып жатырмыз. Сон үшіншіден ол мемлекеттің тарихындағы ереулі орын алатын оқиғаларға байланысты артқан жерлер мен ескерткіштер. Ол мысалы таңбалы тас деп отырмыз, ол мына қазір Түркістан мен Ұлытаудың ортасында қазір Созақ ауданында тұрған кезінде бүкіл қазақ елінің бірлігі символы болып атанған таңбалы тас, ғалымдардың айтуынша 500-ге дейін тамға салынған қазақ рулар сол кезде жиналып бітті, біз осы күннен бастап қазақ елі болып атанайық деп өз жаңа сертін тасқа салған. Мысалы сол тас жарған 67-ші, ол біздің бірліктің, елдіктің, мемлекетшілдің символы, оны қалпына келтіру керек. Біздің өзіміз ерлігіміз соғыстарда жоңғарлармен Орбұлақ шайқасы дейміз, Бұланды шайқасы, оның бәрін насихаттауымыз керек. Бұның да біз үшін біздің мемлекетіміз ол қасиетті жерлер. Ордабасы, жаңағы Алматы қаласындағы қазіргі тәуелсіздікке байланысты мына монументі, тәуелсіздік таңы деген 86-шы жылға мысалы, ол да бізге қасиетті. Алматыға, Астанадағы мысалы біздің мемлекеттің жаңғырудың бір белгісі, өзіміз Астана құрып құрған міне Бәйтерек, ол да біз үшін қасиетті, ол символ, ол нышан, тәуелсіздіктің нышаны, қазақ елі монументі. Осының бәрі осыған кіріп жатыр. Елдің аузында жүр, бұны жұрттар біледі. Біз мына қазір қасымызда тұрған былтыр мемлекет басшысы өзі сол арнайы барып тұрып сол Ұлытаудың басында сұхбат берген. Ұлытауды біз қаншалықты ұлықтай алдық? Міне біз бұл бағдарламаның басты міндеттерінің бірі, жаңа айтып отырмын, бұл біздің толыққанды бір тұтастық тарихи сана сезім қалыптастыру халықтың. Соның тас ғасырынан бастап бүгінгі мына қазақ елінің бір тарихымыз, тарихқа қызығушылық ояту. Бұл ескерткіштерді ертең қасиетті киелі жаңағы тізім жасап, карта жасау, бұл жаңағы насихаттаған кезде ең басты жаңағы туристік, тәлімдік, тәрбиелік туризм дамиды. Ол жай барып апарып келу емес, суретке түсіп барғасын, ол жер неге қасиетті, оның тарихы қандай, әрбір жердің мықтылығы өзінің аңызында, соны аралатып жүріп соның тарихын тереңінен жеткізу. Бізде Ұлытауда Жошы хан бар, Алаша хан, жаңа бүкіл Ұлытаудың өзіне байланысты қасындағы көптеген тарихи жерлерді білгенде елдің мақтаныш сезімі келу керек. Мақтаныш сезімі ол деген біздің толыққанды ұлттық сана сенімімізді қалыптастыруының алғы шарты. Мысалы сондықтан бұл үлкен кешенді жоба, бұған енді толығырақ айта бергенде уақыт көрсетер, бірақ шын мәнінде бұның бәрі де жаңағы ұлттық жаңғыру, сана сезім жаңғыруына өз септігін, өзінің тигізеді деген үмітіміз бар. Жақсы, рахмет. Осы жақында ғана Дархан Қамзабекұлы мырза, осы жақында ғана сіздердің бір жиындарыңызда болдым, осы мынау рухани жаңғыру бойынша өткен. Сонда мынау жаңағы мақаладағы айтылған 100 жаңа есімді осыны қалай іріктейміз және қандай жұмыстар жүріп жатыр, аймақтарда қандай жұмыстар жүріп жатыр бойынша біраз әңгімелер айтылды. Соның ішінде мына аймақтардан келгендерге критерийлер, қандай талаптар қойылады дегенде. Енді қазір сіз өзіңіз айтып берсеңіз, осы мысалы 100 жаңа есімді іріктегенде осыған қойылатын талаптар қандай? Мысалы ол белгілі бір дәрежеде, мысалы Илья Ильин сияқты халықаралық деңгейде олимпиадаға қатысқан чемпион болу керек па, жоқ әлде белгілі бір ауылдың деңгейінде танымал азамат қана болса да жарай ма, қандай критерийлер қойылады? Жалпы осы рухани жаңғырудағы жобалардың барлығы бір бірімен байланысты, оны бір бірінен бөліп алып қарауға болмайды, өйткені біздің халқымыз бір, біздің елімізде тұрып жатқан этностардың мүддесі бір. Сондықтан да біз Қазақстанға мынау үлес қосу, Қазақстанның мемлекетін дамытуға үлес қосу деген ең басты көрсеткіш бар. Ал енді жаңағы 100 жаңа есімді, жалпы бұл жоба Қазақстанның 100 жаңа есімі деген,
біріншіден халықтың арасында көп талқыланып жатқанда, көп бір қызығушылық танып тұрғанда осындай бір жобалар бар, бірақ оның барлығын жаңағыдай кешенді түрде қарау керек. Жаңағы бір-бірінен өзіп жарып қарауға болмайды. Жаңа туған жер бар. Бер жағында киелі географиямыз бар. Болмаса жаңағы 100 жаңа оқулық жаңағы сосын әлем Қазақстанның мына ғаламдық мәдениетте Қазақстан жаңа Қазақстанның мәдениеті бар. Соның барлығы мынау біздің латын әрпіне мынау біздің мемлекеттік стандартта өткізу мемлекеттік тілді. Мұның барлығын қарасаңыз, осының барлығы бір-бірінен ажырағысыз құрамдас бөліктер деп айтуға болады. Соның барлығы жаңа рухани біздің тек байытып қана қоймай, біздің санамызға әсер ету керек. Санамызға ықпал ету керек. Ал енді қандай өлшемдер бар десеңіз, оның өлшемдері барлығы бізде алдыма ең бірінші мынау тұжырымдама дейді ғой, жаңағы концепциясын жасадық, одан кейін сарапшылардың топтарын құрдық. Мұның барлығы сол жер-жерге бізде мына 1300-ден астам этномәдени бірлестіктер бар, облыстарда мына ауылдық деңгейде дейін солардың барлығы жаңағы біздің мына 3000-ға жуық түрлі кеңестер бар, қоғамдық кеңестер, бұның барлығы соған атсалысып жатыр. Өйткені елбасының өзі айтқан болатын 25-ші мына сессиямызда ассамблеяның, бұл мынау Қазақстан халқы ассамблеясына тікелей қатысы бар осы мынау 100 жаңа есім жобасына деп. Өйткені Қазақстанның тәуелсіздігін дамытуға соған қаншама азаматтар үлес қосып жатыр. Көбісі оның былай көрінбей, тіпті кейбіреулері қарапайым болып сол жағынан да көрінбей қалады. Ал мынау астроном Ұлықбектің айтқаны бар екен, аспандағы жұлдызды танудан гөрі мына жердегі адамды тану қиын деп. Ондай да жағы бар. Бұл жерде біз жаңа сол методикасы бар, өзінің қалай анықтау керек, оның бірнеше көрсеткіштері бар. Қазіргі таңда 2000-нан астам өтінімдер келіп түсті. Соның ішінде 460-ын осы ассамблея тарапынан келіп түсті. Және жаңағы 2000-нан астам, соның 900-дан астам, 1000-ға жуығының мына қалай өмірбаяны ғана емес, ол жерде тарихы, сол азаматтардың кім екені, оның тек қана жетістігі ғана емес, оның адамгершілік қасиеттері, оның осындай бір қоғамға пайдасы, үлесі, ортаға сыйлы, және ол басқа адамға мына замандасына үлгі болатындай сондай қасиеттердің бәрі келтірілген, соған сәйкес жаңа өтімдер келіп түсіп жатыр. Енді мен оны ежіктеп айтып жатпайын, оның барлығы мына тиісті қазір өтінімдер қаралады, соның барлығын мына сарапшылар комиссиясы қарайды, одан кейін барып тіпті мынау халыққа талқылауына тағы да ұсынылады. Өйткені бұл жерде жаңа сіз айтқандай белгілі азаматтар да бар, олар аты шыққан, ол енді оны сіз жаңа есім деп айта алмайсыз, ол енді бұрыннан белгілі бір дәрежеде еңбек сіңген, халық біледі, ондай азаматтар емес. Бұл ол азаматтардың да еңбегін атап өту керек, ал атап өтіледі деп ойлаймыз. Ал енді мынау біздікі сол аталмай және шын мәнінде үлкен жетістіктері бар осы тәуелсіздікке үлес қосқан азаматтарды іріктеп табу, бұл енді бір конкурс емес. Бұл конкурста біреу оза шауып келсе бірінші орын ала салады. Ал бұл жерде тек қана мына қоғамның пікірі бар. Бұл жерде тіпті жаңағы өзін өзін ұсыну деген де бар, мысалға үшінші адам ұсыну да бар. Тек қана мемлекеттік органдар болмаса бұны сонда жергілікті жерлер, әкімшіліктер немесе қалай өзі ұсыну процесі, қалай процесін айтайын сізге. 100 жаңа есім деген бұл әлеуметтік желі құрылған. Бұл жаңағы мынау біздің ақпарат және коммуникация министрлігінің жаңа порталға өздері кез келген адам сол адамның тарихын енгізуіне мүмкіндігі бар. Елкезет порталы. Иә. Елкезет порталы 100 есім деген. Бұл меніңше ойлаймын ең қазіргі заманғы және демократиялы сондай бір өте бір ыңғайлы және қолайлы заманауи сондай әдіс, тәсіл. Яғни бұл жерде мен ойлаймын, кейбір адамдар айтады, біз осы мынандай бір керемет азаматты білем деп. Азаматты білсе, сол азаматты ол жақсылап тұрып тарихын жазып, қандай жетістігі бар, оны басқа адамға неге өнеге қыламыз, соны өздері жазып соған ұсынса, ол азаматтық борышы болады. Жас ерекшелігі қалай болады? Әлде жас ерекшелігі шектеу жоқ па? Жас ерекшелігінде шектеу бар. Тәуелсіздік жылдарында еңбек еткен 50 жасқа дейін деп алғанбыз, бірақ онда да әлгі ерекше жағдайлар болуы мүмкін. Тіпті мысалға жап жас азаматтар мысалға грейсмейстер болып жатыр, оларды да қараймыз. Өйткені мынау сарапшылық комиссиясы бұның барлығын егжей тегжейлі қарайды. Өйткені бұл жерде
жаңа тәуелсіздік жылдарында осы мемлекеттің дамуына үлес қосқан адамдарды негізінен соларды қарайтын болады. Жақсы. Рахмет. Рахмет мырзалар сіздерге жақсы әңгімелеріңізге. Біз қазір сәл ғана бір жақсы ән тыңдап алайық. Көрермендермен содан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Жақсы. Пікірталас клубы. Ашық әңгіме алаңы. Құрмет радио тыңдарман қауым, біздің стратегия пікірталас алаңының әңгімесі Қазақ радиосы және Астана радиосынан тікелей эфирде жүріп жатыр. Және стратегия 2050.kz ақпарат агенттігінің сайтынан онлайн жүйесінде көрсетіліп жатыр. Сонымен Дархан Қабзабекұлы мырза жаңа жүзесімге қатысты ақпарат бере кеттіңіз ғой, таңдау жаңағы критерийлері, оларға қойылатын талаптар деген сияқты, жас ерекшеліктер дегенде. Жалпы бір осы уақытқа дейін көзіңізге түскен ерекше тағдырлар, бір азаматтардың жетістіктері туралы бірдеңелер бар ма? Жақсы, ондайлар өте көп. Шын айтқанда жаңа айттым ғой, 2060-та өтініш келіп түсті, жаңа соның 924-і солардың тарихы жазылған, қандай жетістікке жеткенде жазылған. Мысалға мен өзімді таңғалдырған біраз, әрине оның кейін сарапшылар комиссиясы басқалар қарайтын болады, бірақ соның ішінде мысалға мынау бір қарындасымыз 14 баланы мысалға балалар үйінен тәрбиелеп алып, бауырына басып, солардың бәрін күндіз-түні тәрбиелеп жатыр мысалға.
қандай ерлік және өзі сондай сауатты және одан басқа мысалға мынау Шығыс Қазақстанның бір тумасы ол мынау өзі 40 градус аязда энергияны өндіретін желдің генераторын ойлап тапқан өнертапқыш мысалға ол да қарындасымыз бір сондай бір жақсы қыз баласы мен айтайын дегенім осындай осындай болмаса анау Спаткай Максим деген тағы онда айтып кетейін ол мынау омбыда жүріп сол жақта өзі Қазақстаннан сол жақта оқып жүргенде мемлекеттік тілде газет шығарып сол жақта мына жастардың ортасын бүкіл біріктіріп Қазақстан туралы жақсы ойларын жазып сондай сондай табысқа жеткен жігіттер бар енді олардың өте көп мындай мәселен тіпті бірнеше мынау туристік маршруттарды жасап жалғыз өзі жеке басы 26 туристік маршруттарды кәдімгі пысықтап соны жасап соның соңында жүрген сондай сондай бірақ оны көп адам білмейді міне осындай осындайлар өте көп соның барлығын болашақта қарайтын болады бұның барлығы басқаларға өнеге болады деп ойлаймын және ол тек қана патриоттылығы да бар оның ішінде еңбекқорлығы да оның ішінде адамгершілік қасиеттері де бар бұның барлығы меніңше ойлаймын сол азаматтардың бір жағынан өздерінің мынау риясыз дейді ғой осы Қазақстанға өзінің еліне деген махаббатынан туындап жатқан нәрселер ғой ондай азаматтар болады иә рахмет берік әбдіғалиұлы мырза мынау жаңағы қасиетті Қазақстан өлкетану жұмысы бойынша бірсыпыра нысандар жасалды дедік қой жаңа айттық 100 одан 500-і бар жеке жеке алынды осыларға қойылатын талаптар қандай және жалпы бұны іріктеп жатқандар кімдер өздеріңізде арнайы жұмыс тобы ма тарихшылар ма кімдер біз енді негізгі мына ұлттық комиссияның шешімінен кейін арнайы жұмыс топтар құрылған біздің осы дәл осы тақырып бойынша жұмыс тобы құрылып ведомствоаралық жаңағы бірнеше министрліктерден аймақтардан сарапшылардың төрағасы мәдениет және спорт министрі арнайы сол шешіммен біздің ұлттық музейінің жанынан жаңағы қасиетті Қазақстан орталығы ашылды біздің негізгі мақсатымыз сол әдістемелік сарапшылық сүйемелдеу бұл жобаны біз негізгі жаңағы рекомендацияларды жасап арнайы аймақтарға облыстарға жібердік облыстарда мәдениет министрлігі басқармалары сол жақта өлкетанушылық музейлер арнайы ескерткіштер қорғау инспекциялары бар солардың бірігіп жергілікті өлкетанушылармен ғалымдармен бірігіп арнайы жұмыс топтар құрылды сол жұмыс топтарда осы аймақта жаңағы ұсыныстарын береді бізге өйткені негізгі анықтайтын жаңа айтып отырмын біз енді астанада анықталмайды ол жергілікті жерде де өздерінің ұсынысын береді арнайы осыған байланысты жаңағы біздің орталықтың негізінде сараптамалық кеңес құрылды белгілі ғалымдар жаңа қоғам қайраткерлері кірді сонда бүгінгі күні бір 600-дан 700-ге жуық жаңағыдай ұсыныстар келді сараптамалық кеңестің ұсынысымен оны біз жалпыұлттық елбасының мақаласында көрсетілгендей жалпыұлттық деңгейдегі киелі жерлер деп бөліп оны жаңағы соңғы шешім емес бұл жұмыс иә шартты түрде 100 деп қабылданды қалғандарына шексіз ол қанша бар соны шақырылады бірақ бүгінгі күні бізде 500-ге жуық бірақ ол әлі толық анықталмаған аймақтарда әлі жұмыстар жүріп жатыр ғылым білетін жерлер бар да ғылымға беймәлім қазақтың киелі қасиетті деген жерлері бар енді қазаққа әрбір тас та бұлақ та қасиетті киелі ғой сондықтан өздері барып тағзым етіп жүрген жерлер бар соны қазір тізбелеп жиналып жатыр осыған арнайы осы қыркүйек мәдениет министрлігінің жаңа қолдауымен қыркүйек қазан айларында этномәдени ғылыми экспедиция шығады бүкіл аймаққа осы екі айдың ішінде жаңағы жергілікті жерлерді қасиетті деген жерлерді анықтау үшін құжатты паспортизация соған байланысты аңыздарын жинау үшін сол жергілікті жерде жаңағы мамандармен ақсақалдармен ақылдасу үшін соны экспедиция жүрейін деп жатыр соның негізінде осы екі айдың ішінде біздің толық жаңағы биылға дегенде толық тізім жасалынады деген жоспарымыз бар бірақ бұл 5 жылға арналған жоспар бұл 17-21 жылға дейін сондықтан бұл жұмыс әлі жалғасады биыл міне 100 деп 500 деп онымен шектелмейді ол ендігі жылда әлі ізденіс жұмыстары жүреді 5 жылдың ішінде әрбір аймақ бойынша жалпы 5 томдық
энциклопедия шығу жоспарлады. Болашақта әрбір ескерткіш бойынша арнайы зерттеулер жұмыстар, жаңа ғылыми зерттеу жұмыстары, жазушылардың, журналистердің еңбектері, роликтер, кинолар, документ, бәрін жүріп соны насихаттау. Бірақ тағы да айтып кететін, насихаттағанда біз бір ескерткіштерді насихаттамаймыз. Ең бастысы жаңа рухани құндылығын, соған байланысты аңыздарын насихаттаймыз. Рухани дегенге келеді ғой енді. Мысалы бізде өзі біз қазақ халқыда мынандай жаңағындай дәстүріміз, салтымыз бар нәрселер ғой. Айдалада бір тал тұрса, айталық бір екі-үш адам шүбірек байлап кетсе бітті, әлгі қасиет талға айналып шыға келеді ары бері. Бір 5-6 жылдан кейін әлгі жерде қарасаңыз шүбірек байланып жұрттың бәрі тәу өтетін жерге айланады. Немесе біреу өтіп бара жатып бір бұлақтан су ішеді. Бас ауырып келе жатқан өзі шөлдеп ана жерден су ішті, оның бас жазылып кетті, бітті. Немесе ішіп алып жүріп жатқанда жолда бүйрегінен тас түсіп кетті дейсің ғой. Атын шауып келе жатқан. Оның барлығы білімсіздіктен ғой деп ойлаймын. Сіздерге тізім жергілікті жерден келіп түскеннен кейін ол сондай жерлердің бәрі кіріп кетуі мүмкін ғой. Мүмкін, бірақ біз оны белгілі қандай бір керемет архитектура, археологиялық жаңағы сипатына қарамаймыз. Ең басы аңызы болу керек. Аңыз, ол жаңағы киелі жерлер соң аңызымен ықпал етеді адамға. Адамдар, халықтар, біз соған сеніп, соған барып түнеп, Алладан тілейтін жерлер бар. Өзін тағзым етіп, ғибадат қылатын жерлер. Сондықтан ең басы соның аңызы керек бізге. Ол әрине бізде, біз үшін әрбір жер қасиетті, әрбір жер киелі, туған жеріміз, бүкіл ауыз, бүкіл Қазақстанның әрбір топырағы ата бабаларымыздың қаны тамған жер, сондықтан бірақ аңызымен әрбір жер, сондықтан біз міндетті түрде бірінші аңызға қараймыз. Сол аңыз арқылы біз жаңағы рухани құндылықтарды насихаттаймыз. Ол біздің мынау жаңа айтып кеттім жоңғарлармен соғысқан біздің батырларымызды базарлар бейіттерінде мысалға киелі жерлерді насихаттағанда олардың қайсарлығын, ерлігін ел үшін біздің елдің басшылары болды, хандар, жаңағы басқа да бар тұлғаларға байланысты, немесе 19-шы ғасырдағы ұлт азаттық күресте жүрген батырлар, олардың мазарлары, олардың қойған ескерткіштерінің бәрі бізге соны еске салып, сол арқылы өскелең ұрпақты, қоғамды, толық ұлттық жаңағы жалпы ұлтымызды сол құндылықтарды насихаттаймыз. Ол ел үшін, олар жаңағы шахид болған, олар ел үшін құрбан болған, олар ел деп жаңағы елдің бостандығы үшін осы көтеріліске шығып ұлт азаттық қаза болғандар бар. 16 жылғы көтерілістер бар, алаш қайраткерлері бар. Оның бәрін біз жаңағы анықтап, соның ең бастысы солардың тағдырын насихаттаймыз. Мен дәкендер бүгінгі күні жаңағы қазіргі кездегі біздің ел әлі анықтаман қаһармандарын іздеп жүр ғой. Өйткені бізде шын мәнінде көбінесе американдық фильмдер мен тіпті көрші елдердің фильмдерімен бәрі батырлар, шын мәнінде арамызда жүрген батырларды білмейміз. Ал біздің ол бүгінгі күнгі бізде негізгі, бірақ сол батырлардың өзі осы бүгінгі қаһармандары, мына өткен біздің тарихымыздан үлгі беретін тұлғалар көп бізге. Жаңа алаш зиялылары болсын, 19-шы ғасырлардағы жаңағы біздің батырларымыз, саяси қайраткерлеріміз болсын, олардың бәрі де ол үлгі болады. Бүгінгі күнгі жаңағы жастарға, қоғамға үлгі болатын тұлғалар. Мен бір ой қосып кетейінші деп отырмын мына Берік мырзаға. Өйткені расында да бұл өте жауапты жұмыс, және бұны жаңағыдай сіз Берікті айтып отыр ғой, жаңағы барлық бір ескерткіштерді қойып тастап, болмаса сол ескерткіштер туралы нәрсе емес, ол әр түрлі сол ескерткіштер, болмаса киелі жерлер туралы үлкен информацияны, ақпаратты, материалды әрбір адамның жүрегіне әкелу деп. Бұл шындығында да сол жағынан сондаған әсер етеді, сана сөздеді. Мәселен, осыны пайдаланып бір азаматтар анаған ескерткіш, мынаған ескерткіш қойып тастау, ол ондай міндет қойылып тұрған жоқ. Бұл жерде жаңағы тіпті анау Әлкей Қаханұлы Марғұланның кезінде ол кісінің өзі талай осындай киелі жерлерді анықтап жазғаны бар. Мысалы сол материалдарды қайттан көтерсе, одан кейін мысалға мынау тіпті мынау жақында бір жол түсіп ана Кенесарының үңгіріне барсақ, бірде бір ақпарат жоқ. Қысқа ғана жазып болған, тыйым салынады анандай ластауға тыйым салынады деп, ал қосымша ақпарат жоқ. Оның барлығын ол кісілер, жергілікті жердегілер, осы мынау осы жобаның басшыларынан тапсырма келеді, сосын орындаймыз деп отырмау керек, өздері жасай беру керек, сонда ғана үлгереді. Әйтпесем жоғарыдан тапсырма келеді, оның барлығын неғыламыз деп, оны іздеу жұмысы, оны жазу, оны жаңағыдай неге әрқайсының аңыздарын солардың бәрін неге тізімге алып, оның барлығын жүйелеп жазудың біраз уақыт кетеді. Бұл жерде ғалымдарға да жұмыс табылып отыр, журналистерге де, сол жердегі зиялы қауымның бәріне жұмыс табылып отыр. Егер
осыны дұрыстап үйлестіретін болса. Мына жаңа осы әңгімеңіздің жалғасы ретінде мен де айта кетейін өз пікірімді. Мына Тұрған Бурабай. Бұған қазір дүние жүзінен келіп жатыр туристер. Сол Бурабайдың анау неде жаңа ел не қалатын жерде мына Абылай ханның ставкасы болды, алаңы деген жерде. Қазір белгі тұр биік. Соның ар жағында сәл ары қарай жүрсеңіздер анау не ағаштардың ішінде тастан ана хан тағы деген тас бар. Соның не ар жақ не бер жағында төрт бұрышының бірде бір жерінде жазу жоқ. Не қазақша, не орысша, не ағылшынша. Мысалы не екенін білмейміз. Оның бәрі де жаңағы сіз айтып шыққан барлық жаңағы жерлер осы біздің жаңағы тізімге кіріп отыр. Қазақтың қасиетті киелі жерлерінің тізіміне. Бұл бағдарламаны бекітілгесін, бұл шын мәнінде мемлекеттік бағдарлама дәрежесінде болады. Сондықтан барлық олар туралы тек қана интеракт қазір бүгінгі осы биылдың өзінде интерактивті виртуалды карта жасайын деп жатыр. Ол тіпті телефондардан қосылуға болады. Әрбір жердің бас жаңа бассаңыз суреті де болады, видеосы да болады, тарихы да болады. Толыққанды мысалы сол 700-ге жуық бүгінгі еңбек жаңағы нышандарды қасиетті жерлердің интерактив картасын біз жылдың аяғында бітіреміз деген үлкен жол. Бұл тек бастама ғана. Алда әлі құдай қаласа 5 жыл бар, үлкен жұмыс атқарылады. Жалпы бұл енді өзіміз білеміз ғой. Жылдың соңына дейін қандай жұмыс атқарылады? Иә, мына рухани жаңғыру деген сана сезім жаңғыруы 5 жылмен аяқталмайды ғой. Бірақ осы үлкен бір серпіліс қозғалыс берсе, бұл ары қарай өзін-өзін алып кету керек. Шын мәнінде көптеген мәселелерді аша білсек, науқаншылыққа айналдырмай, шын мәнінде оның нәтиже үлкен болу керек. Ең бірінші кезекте сананы ояту керек және санаға сілкініс жасау керек. Адамды ойландыру керек, қызығушылық тұрғызу керек. Бұны біз ешкімді мәжбүрлете алмаймыз. Сен мына жерге бар, ананы біл, ананы жақсы оқы деп ешкімді мәжбүрлеу, іштей қызығушылық арқылы болу керек. Сол жағында ұйымдастыру керек. Жаңа ескерткіштерге қатысты айтып кеттік қой енді. Осы жалпы осы бағдарлама, үлкен бағдарлама, ауқымды, кешенді, іргелі бағдарлама. Бұның алдында мәдени мұра деген бағдарлама болды. Қазір көпшілігінде былайғы жұртта мынандай пікір қалыптасты, бұл сол мәдени бағдарламаның жалғасы іспетті де. Мәдени бағдарламаның басты мағынаты осында да мәдениет болды. Мәдениет, мұра, мәдени, тарихи. Бұл бағдарламаның мақсаты мәдениет емес. Тіпті ауыл емес. Біздің туған жер жақсы болды. Туған жер деген ауылымыз көркейетін. Ауылды көркейту үшін ол елді мекен дамыту деген ауыл шаруашылық министрлігінде бағдарлама бар. Ал бұл басты нышаны бұның мәдениет емес, ауыл емес, адам. Санасын өзгерту. Адамның санасы. Бұл мәдени жаңағы бұрыннан бері мәдени мұра арқылы жасалған түгелдеген қалпына келтірген ескерткіштер бар, еңбектер бар. Сол арқылы да бұрыннан бері еліміздің барып жүрген жерлерін бәрін дұрыстап жеткізіп адамды дамыту. Мәдениетті дамыту емес, адамды дамыту. Ауылды дамыту емес, адамды дамыту. Қазақты дамыту. Осыған бәрі еңбек ету керек. Бүкіл жаңағы мәдениетіміз, ауылымыз, бүкіл біздің жаңағы осы жасап жатқан жобаларымыз бәрі сол сана сезімді дамыту. Өйткені жаңғыртуда, модернизацияда ұлттық дәстүрге сүйенбей біз ертең өзіміз ұлттық келбетімізді жоғалтамыз. Мәселе сонда болып тұр. Бүгін жаһандану заманында біздер қазір жастар қызығушылықпен әртүрлі ақпараттық технологиялар өзінің ұлттық келбетін жоғалтып келе жатыр. Ұлттық сана сезімін жоғалтып келе жатыр. Дәстүрді жоғалтып. Иә. Өзінің ұлттық құндылығын, өзінің туған жерін, тарихын ұмытып бара жатыр. Сондықтан ұлттық құндылық деген бізді алға жетелейтін үлкен жоба. Сол туралы елбасы айтып отыр. Оған өткенде мысал... әңгімеңізді айтып едіңіз, осы ұлттық құндылықтарға қатысты, ұлттық кодқа қатысты, біздің ұлттық брендтерге қатысты бірсыпыра әңгімелер айтып едіңіздер. Оның ішінде жаңағы біздің ұлттық құндылығымызды қалыптастыру ең бірінші кезекте біздің жаңағы ұлттық кодымыз, геніміз, тағы басқа осы біздің жаңағы бүкіл ұлттық салт санамызды өзгерту үшін ең бірінші кезекте өзіміздің өткенімізді, өшкенімізді қайтадан жағып алуымыз керек, тірілтуіміз керек. Оның бәрі өзіміздің қолымызда бар, бірақ соны жаңғырту керек деген. Бұл шын мәнінде үлкен кешенді жұмыс. Бәрі бір жақты жүрсе, мынау жалпы қазақтың бәсекелікке сай болу, өзі қазақтың жалпы қасиеттерін жаңа қазақ стандарты деп кезінде біз жоба бастап едік. Қазақ қандай қасиеттерден, кері қасиеттерден құтылу керек та, қандай қасиеттерді алу керек, мына бәсекеге сай болсын. Өйткені бүгінгі күні осы 21-ші ғасырда қазақтың сапасы өзгеріп келе жатыр. Қазақ қазір бұрынғыдай емес, мысалы 20 жыл бұрын қазақ басқа болды, қазір басқа. Әлеуметтік желі бар, анау бәрі дамытып қазақтың сапасы өзгеріп жатыр. Осыны дәл қазір қолға алмасақ, бұл сапаны жай өз жолымен емес, арнайы осындай рухани жобалармен қазақтың сапасын мықты қылуға елбасының айтуында да сол бүкіл мынау мемлекеттік
саясатты осыған бұру, қоғамдық саясаттың алдында, елдің алдында осыны көтеру, қандай қазақ болады? 21-ші ғасырда қазақтың алдында қандай міндеттер тұр, қандай жаңағы талаптар тұр? Сондықтан осыған байланысты біз ұлттың сапасын дамыту үлкен сондай жоба, сөйтіп айтуға болады. Да, білімнің салтанат құруы деген мәселе сол ғой. Әрине, ол да бар, бәрі де бар. Барлығы бар. Соның ішінде осы мақалада бір жұрттың өзінің былайша бағдар етіп ұстайтын тағы бір мәселесі өзіңнен баста деп айтқан. Әркім өзінен бастау керек. Бұл жаңағы қай салада қызмет етсе де, қай деңгейде қызмет етсе де, соның барлығы егер өзінің жұмысынан, өзінің ісінен қайта қарап, анау әлемдік басқа елдердегі, мынау өркениетті елдердегі жұмыспен сол салыстырып, сөйтіп қарайтын болса, көп нәрсе біздің өзіміздің жоғары сапалық деңгейіміз көтерілер еді. Мынау дәстүр дегеннен шығады. Біздің халқымыз шынында да әлгі дәстүрге көп мән берген. Тіпті діннен қорқ болса да дәстүрден қорққан деп айтқан сөздер болды. Ал енді сол дәстүріміз қалыптасқан дәстүрімізден ажырап қалғаннан кейін жаңағыдай өзіміз мынау жұтылып кететіндей, тіпті өзіміз әлгі мынау бұрынғы бар қасиеттерден айырылып қалмас үшін біз жаңағы өзіміздің тамырымызды зерттеп жатырмыз ғой енді. Сондықтан да бұл түп тамырымыз жаңағы біздің рухани ұлттың келбеті дегеннің барлығы, ол барлық уақытта да өте көкейтесті болады. Ал мен айта кететін, бұл жерде бұл тек жоғары жақтан түсіріледі, жоғары жақтан тапсырма беріледі, соны орындаймыз деп отыратын нәрсе емес. Әрбір азамат өзінен бастау керек, өзгерсін. Өзінің мына оның сапа саннан гөрі сапаны ойлаған дұрыс қой деп ойлаймын. Барлық істе. Өйткені біздің көп қарасаңыз кейбір осы атқарып жатқан жобаларда тек қана анау атын өзгерте салып, болмаса жаңағыдай сөйтіп-сөйтіп айтыр, осы науқаншылыққа бұрынғы үйреніп қалған жаңағы әртүрлі әдістеріне салып жатыр, олай болмайды. Өйткені бұл қадағалауда, бұл бақылауда, бұған ұлттық комиссия қарап отыр, бұған бүкіл қоғам қарап отыр, зиялы қауымның көзі ашық қазір, кімнің шын мәнінде осы іспен айналысып жатқанын біліп отыр. Сондықтан да бұл, мен ойлаймын, ешқашан әр адамның жадында болу керек. Бұл егер бір сондай жақсы іс бастаса, ол тек өз үшін ғана емес, ол мемлекет үшін де, ұлтымыз үшін де өте пайдалы іс болу керек. Жақсы, мынау қазір енді біз ұлттық дүниемізбен, ұлттық құндылықтарымызбен мынау жаһандану процесі кезінде өзімізді ұлт ретінде сақтап қаламыз деп жатырмыз ғой. Өткенде бір әңгімесінде Берік Әбдіғали мырза айтып еді. Мысалы, мынау Жапония өзінің тауарларымен, өнімдеріменен ұлттық бренд жасады. Қытай, Еуропа елдері, Азия елдері әр қайсы өзінің ұлттық бренді бар деп. Біз қазір әлемде іштеңімізбен таң қалдыра алмайтын болып отырмыз. Немесе өз Мерседес шығарып қойған шығарайық деп ойлағанбыз негізі. Әйтпесе біз Тойота шығарайық деп ойлағанбыз, жапондар шығарып қойған екен. Біз немізбен қаламыз мынау, қайтып өзімізді мынау жаһандану процесінде өзімізді сақтап қала аламыз? Менің ойымша біз өйтіп ауызды қушөппен сүрте беруге болмайды. Біздің осы мүмкіндігіміз өте көп. Біздің осы тәуелсіз мемлекет ретінде қазіргі білімімізбен де шығуымызға болады. Қазірдің өзінде осы мынау IT технологияда қазақтың қаншама азаматтары үлкен жетістікке жетіп әлемдік компанияларда жұмыс істеп жатыр. Біз олардың барлығын білмейміз. Біздің осы жердегі шығармашыл ортаның да көптеген табыстары бар. Әлемдік деңгейде ешкімді ұятқа қалдырмайды қазақтың атын шығаратын. Өнерімізде. Сондықтан да мен ойлаймын, біздің мынау тіпті қазіргі экспоның өтіп жатқан осы көрменің соның қаншама қоғамдық сананы өзгерткенін егер білетін болсаңыздар, сол жерден де пайдалы осы Қазақстанда қолдануға болатын, сол арқылы бүкіл әлемге қазақтың атын шығаратын біздің брендіміз де болады. Оған нақты мысалдар да бар. Оған уақыттың таршылығынан оның бәрін тоқталуға мүмкіндік жоқ шығар, бірақ ең бастысы, мен ойлаймын, сол білім арқылы шығуымыз керек. Жақсы, рахмет. Берік Әбдіғалиұлы мырза, осы жаңағы рухани жаңғырудың үлкен бір бөлігі мынау латын әліпбиіне көшу. Ол латын әліпбиіне көшуіміз бүгіннен, қазір біртіндеп процесс жүре бастағанын көріп отырмыз. Осы бірнеше күн бұрын ғана осы біз сөйлеп отырған Қазақ радиосы, Астана радиосы және Қазақстан корпорациясы толығымен латын әліпбиіне өтетін болып ребрендинг жасап жатыр. Жалпы осы бағыттағы жұмысымызға және алдағы уақытта қалай жүру керек, қалай ойлайсыз? Бұл енді шынымен де жаңғырту дегенде көптеген өзіміздегі
Бұлын латын тіліні енгізу Қазақстанда бұрын болды. Қазақтың тіліне сай келіп, біздің ағайын көрші елдерде, Түркия, Өзбекстан болсын, басқа Азербайджандар. Бұл жалпы халықаралық жоба, жалпы мен ойлайым, бұл шын мәнде ұлттың дамуына өз үлесін қосу керек алфавит. Алфавиттің өзінің структурасының өзіне қазақтың тілінің дамытуына әкелу керек. Бұл ғылыми жағынан. Әрине, бұл жан-жақты ғалымдардың айтуынша, жалпы қаншалықты қоғамның өзі соған дайын емес, өте күрделі мәселес. Біз енді сарапшы ретінде айтамыз, бұл қазақ тілінің әрбір әріпінің өзі өзгерген сайын шын мәнінде сананы өзгертуге көзқарасты да өзгертеді. Бір әріпті қоссаңыз, бізде көп артық жаңа кириллицамен көп артық әріптер бар, оны мамандарға айтып береді. Мысалы, егер де олардың әңгімесін жалпы тілдің тіл структурасын, әсіресе алфавиттің сана сезімге ықпалы өте зор. Сана сезімге жаңағы дамуына, сондықтан бұл латын әрпі біз жаңадан бір іштен ойлап табайын деп тұрған жоқпыз. Біздің бүкіл әлемнің жаңағы, соның ішінде біздің көрші ағайын елдердің осы жолға түсіп дамып, жаңағы өз елін көркейтуге, ол тілін көркейтуге жақсы тәрбиелер бар, тәжірибелер бар. Соны қолданып тек жаңа ұлтымыздың дамуына септігін тигізеді деп үміттенеміз. Жалпы оны халық дұрыс түсіну керек. Бізге өкінішке орай қазір әлі бір жаңағы мамандарымыздың арасында пікірталас, жалпы қоғамға не үшін ол қажетті дегенді шын мәнінде түсіндіріп, қажеттілігін, қаншалықты қоғам дайын. Өйткені бұл бәрібір болатын іс, өйткені бұл біздің өзіміздің саяси шешіміміз. Бұл саяси шешіміміз, оған біз тек қолдау көрсетіп, оған дайын болуымыз керек. Одан әрине ол оңай болмайды. Дегенмен де біз енді талай алфавит өзгертілген, бірақ мына өзінің төл біздің мәдениетімізге, төл өзіміздің тілімізге сай келетін алфавит осы болып ғалымдардың айтқасын. Біз саяси шешім қабылды, біз соған қолдауымыз керек. Бұл шын мәнінде жаңа рухани жаңғырудың, дамудың, модернизацияның бір жолын тетігінің бірі. Хабарымыз аяқталып қалды, осыған байланысты пікірімді айтатын болсам, бұл шындығында да біздің ғалымдарымызға да, мамандарымызға да үлкен сын. Бұны жүзеге асыру, сондықтан да көп жұмыс керек. Ал шын мәнінде алфавитті, егер осы латын алфавитіне келетін болсақ, оны оқып үйренеміз. Қазақстанда қаншама осы мынау гаджеттер, телефондар ұстап жүргендердің барлығының қолында алфавит бар. Күніге емес, сағат сайын, сәт сайын қарап отыр. Оның барлығын біледі. Бұл жерде тек қана сол ғалымдардың нақты жаңағы ұсынысы керек, сонымен қолдап ары қарай бұған үлкен кедергі болмайды деп ойлаймын. Жалпы күннен күнге бұны түсінетін жастарымыздың, ең бастысы жастарымыз қолдап отыр. Басқа да қолдаушылардың саны күннен күнге көбейіп жатыр деп айтсам артық айтқандық емес. Әрине. Рахмет. Дархан мырза, сізге рахмет. Берік мырза, сізге рахмет. Бүгін мына алтын уақыттарыңызды бөліп, біздің эфирімізге келіп, қатысқандарыңызға, өздеріңіздің пікірлеріңізді білдіргендеріңізге, жұмыстарыңызға жеміс тілеймін, сәттілік. Құрметті көрермендер, Қазақ радиосының және Астана радиосының эфирінде стратегия пікірталас клубы болды. Келесі жұмада кездескенше аман сау болыңыздар.